Жахан жаңалықтарына тоқталсақ, Ұлыбританияда энергетика және азық-түлік дағдарысы күшейіп барады. Бұған бағаның өсуі, пандемия мен Брекситтен кейін туындаған проблемалар себепші. Корольдікте қазір жұмыс күші жетіспей жатыр. Бұл проблема жүк тасымалы, тамақ өндірісі салаларында өзекті. Жуырда жүк көлігі жүргізушілері тапшылығы салдарынан елде жанар-жағармай станциялары бензинсіз қалған еді. Бұл мәселені шешу үшін Британия үкіметі Еуропадағы елдерінен жұмыс күшін тарту туралы шешім қабылдады. Корольдік билігі еңбек нарығындағы түйткілді түбегейлі шешу үшін қажетті кадрларды өз азаматтарынан дайындауды тапсырып отыр.